Salamlar, sənə hörmətli oxucular. Mən bugün sizlərə 7-ci sinifin matematika sabahından 112-ci sabahı fizikdə hesablardan şartlarının tanışılıb, sonra 8 hesablardan şartlı rollarını düşündürüb belətdim olam. Birinci, yəni köpəytməyin böyüklüyü verilən özara bağlantısını misallar 4 dilin quraşdırıb. Yəni misallar 4 dilin quraşdırsanız 4 düşkə köpəytsək 12 olar. Yəni mən yerdə özünüz quraşdırmamız gerek. 4-də 10-dan ustulub köbəytdiyi belə olub. Məsələn, 3-ə köbəytdiyi olub. Nəmsə 2-yə. Bu yerdə 8 çıxır. İndi bölə 10-da deyit. Yəni 12-ni böləmiş 3-ə. Sonra 4 çıxır. 12-ni böləmiş 4-ə. Sonra çıxır 3. Ostunda kiçiklərin hesab təkrarı arasında 5 4 köbəytdiyimiz 20. 4-də 6 köbəytdiyimiz 24. 24-ü böləmiş 4-ə 6, 20-ni böləmiş 4-ə 5 çıxır. O sıyaqda hesab quraşdırmaq olar. Mən misal rəttində göstərdim, sizlər də o sonuncu hesab quraşdırınlar. Gələsi hesabda amaldadın orundalı rəttin belirli. Rəttin belirli bondayımız. Birinci, 40-ı 5-ə böləmiş. 8 çıxır. Sonra kəyin 12-ni böləmiş 4-ə 3 çıxır. Bu 7-ci yolu, 1-ci hesabın 3-ci yolu 8-ə qoysanız 3-dür. Sonra 11 saat. Demek ki, bunun cevabı 11. Gələsi hesabdakını orundayız. Bu yerdə 1-ci yaxşı hesabı orundalat. 12 azayğın 8 teng 4 saat. 32-ni böləmiş 4-ə sonda çıxır 8. 3-cü yolu 40-dan azaytamız 8-dir. Sonra 32 saat. Bunun cevabı 32 yəni. Düşündük o. Келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырма. Есепті өрнек түрінде жазып, оның шығар дейді. Бір оранда 16 метр сым темір бар. Ал екіншісінде одан 4 есе кем. Екі оранда барлығы неше метр сым темір бар? Біріншісінде 16 метр. Екіншісінде одан 4 есе кем. 16-ны бөлеміз 4-ке. 4 метр болады. Енді екеуін қосымыз қанша деп тұр? 16-ға қосамыз 4-ті. 20 метр екен шалпы. Түсінікті ғой. Келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырмада салыстыру келіпті. Салыстыруды орындаймыз. Бірінші 5-ті 5-ке бөлеміз 1, оған 25-ті қосамыз 26. 25-ке 5-ті қосамыз 30, оған 5-ке бөлсек 6. Демек сол жағы үлкен болады. 45-ті 5-ке бөлеміз және 9 қосамыз. 8-ге 9 деген сөз. Мына 8 шығады. Мына жерден 9, оған 9 қосылады, 18 болады. 45-ті 9-ға бөлсек 5 шығады, 15-ті қоссақ 10 шығады. Сонда не үлкен болады. 32-ні 4-ке бөлеміз. 32-ні 4-ке бөлсек 8 шығады, оған 4-ті азайтсақ 4 шығады. 25-ті 5-ке бөлеміз 5, 30-дан 5-ті азайтсақ 25. Демек оң жағы үлкен. Сыны 3-ке көбейткен мен сыны 4-ке көбейткен қайсы бірі үлкен болады? Яғни с деген бұл жерде екеуінде де бірдей сан болып тұр. Мысалы 2-ні 3-ке көбейткен үлкен бола ма? 2-ні 4-ке көбейткен үлкен бола ма? Әлбетте 2-ні 4-ке. Демек оң жағы үлкен. Келесі 2 қосындыдан 10-ды азайтып тастаған үлкен бола ма? 2 қосындыға 10-ды қосқан үлкен бола ма? Әлбетте ол қосындыға 10-ды қосқан үлкен болады азайтқанда. Келесі тапсырма есеп санды деректермен толықтырып оны шығар. Мен мысал ретінде келтіремін бұл жерде. Бумада 5 көк шар бар. Ал қызыл шар одан 2 есе үлкен. Көп. 2 есе көп деп алайық. Бумада барлығы неше шар бар? Демек 5 қосылған 5 көбейген 2 болады. Сонда 5 қосу 10 тең 15. Мына шарт бойынша егер 3 десеңдер, мына жерге 3 қоясыңдар. Мына жерде 4 болса, мына жерге 4 жазасыңдар. Келесі қатесін түзе. 35-ті 5-ке бөлсек 7. Дұрыс. 24-ті 4-ке бөлсек 7 емес. 6. 6-ны 5-ке көбейтсек 35 емес. 30. Келесі 36-ны 4-ке бөлеміз. 36-ны 4-ке бөлсек 9. Оған 5-ті қоссақ 14. 4-ке 5-ті қоссақ 9. 36-ны 9-ға бөлсек 4. Дұрыс. 5-ті 3-ке көбейтсек 15. 5-ті 4-ке көбейтсек 20. 2-ні қоссақ 35. Міне дұрыстап шықтық қателерді тексеріп шықсаңдар болады. Келесі есепке көшеміз. Мен фигуралардың периметрін есептеуді үйренемін дейді бұл жерде, яғни саяхаттауда. Бұл жерде қалай дейді? Ені ұзындығы берілген.
Периметрін табу үшін, яғни ұзындығына енін қосамыз, және тағы ұзындығына енін қосып, солардың барлық қосындысы алынады. Бұл тік төртбұрышта. Ал мынау квадратта барлық қабырғалар қосылып шығады деген сөз. Мына жерде форма берілген. Үшбұрыштың периметрін табу үшін үш қабырғасының барлығын қосып шығамыз. Мына жерде периметрін табу үшін, яғни А мен Б-ның қосындысын 2-ге көбейтсек болады екен. Шаршыда, яғни A'nı 4'e köbetip koysalsak bolar eken. Formula belgen. Kelesi, men figuralardı torköz parakka sızıp üyrenem. Yani mına jerde figura sızuvdu üyrene alasıñdar bol jerde. Tüsünüpsiñdar ğoy e? Osında figuralar sızıp, tekşerip körseñdar bolat. Men zattar men figuralardıñ ornalaşuwyn anıktap üyrenem. Yani ornalaşuwyn anıktap üyrene alasıñ. A katarında A және бірінші қатарлы стрелка берілген сол жаққа дегендей. A және екінші қатарда жұлдызша берілген мысалы. V және V және үшінші қатардың қиылысында сол жаққа қараған көк түсті стрелка берілген. G қатарының 3 пен 3 деген қатармен қиылысқандағы бөлігінде Döngelek berilgen jasıl döngelek sol sıyaqtı atalıp şıqalasında dep tur qoy bul jerde. Endi kelesi mınanı anıktaymız bul esepterdi orındaymız. A qabırğası B qabırğası berilgen perimetrin tapu kerek. Perimetrin formasy jaña joğarda berilgen edi, yani uzundığı yani eni berilgen. Perimetrin tapu üçin birinci boyunca mına jerge perimetrin yazamız. Jaqşa içinde 6 qosulğan 2 köbeygen 2 degen формуласы бар еді. А қосылған Б көбейген 2 еді. 6-ға 2-ні қосам 8, 10-ға 2 көбейтем 16 сантиметр. Біріншісі 16 екен. Екіншісі, мынау 6, мынау 16 екен. Демек, мына жер 2 сантиметр. Мынау 16 болып тұр. Енді мына жерде қанша, мына жерде қанша, соны анықтауымыз керек. Мына жерге өзіміз сан қоямыз. Демек, мынау 16 болса, мына жерге мен 4 қоямын мысал үшін. Демек, бұл 4 болса, кейінгісін табуым керек. 16 тең 4 қосылған мына жерде белгісіз сан x болады, оны 2-ге көбейтеміз. Күрделі теңдеу келіп шықты, бірақ орындауға болады. 16 тең 8 қосылған 2x болады. 2x тең 8, x тең 4 шығады. Яғни квадрат шаршының периметрі келіп шықты бұл жерден. Осы сияқты есепте құрастыруға болады. Келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырмада сандарды көлденеңнен қос, сандарды тегіннен қос деп тұр. Яғни, еске 3-ті қоссақ 8, 1-ге 4-ті қоссақ 5, 6-ға 7-ні қоссақ 13. Көрінер ғой, иә? 5-ке 1-ті қоссақ 6, 3-ті 4-ке қоссақ 7, 8-ді 5-ке қоссақ 13. Яғни тегінен де көлденеңін де қоссақ жауаптар шығып тұр. Түсінікті ғой, иә? Берілген есептің шартын, яғни логикасын түсіндіңдер ғой. Мен санды бас қатырғыларын шешуді және логикалық есепті шығаруды үйренемін дейді. Яғни мына жерде шартты толық берілмеді. Шартына қарай орындасақ болады. Мына есепте 5 литрлік шелек, 3 литрлік банка берілген. Осыларды пайдаланып, яғни темір ыдыс, темір ыдысқа су алу керек. Ол жерде әртүрлі логикалық есеп беріледі. Мен біреуін құрастырып айтып берейін, соған ұқсас, яғни басқа келген есептерін орындауға болады. 5 литрлік және 3 литрлік банканы қолданып 4 литр су алу керек деп тұр. Темір ыдысқа 4 литр су алу керек. Ол үшін не істейміз? Бірінші қадам 3 литрлік банкаға су аламыз. 3 литрлікке. Сосын оны 5 литрлікке қоямыз. Сонда 5 литрлікке тағы 2 литр қажет болады. Тағы 3 литрін толтырып аламыз. Тағы 5 литрлікке қоямыз. Сонда 5 литрлікте 2 литр су сияқты 1 литр артық қалады. Оны темір ыдысқа қоямыз. Темір ыдысқа 1 литр құйды ғой, дұрыс па?
жана 3 литрдин ичинен 2 литри 5 литр кытысын толмай калган бөлүгүнө куюлат, сосын 1 литр калып кетет. Сол 1 литрди билип турмуз го, энди 1 литр калган. Onu temir ıdısına koyarız. Ondan ki temir ıdısına 1 litre su yani bankanı paydalanıp yani mına jakta temir ıdısına 1 litre koyduk koy. Jana kalgan 1 litre. Şimdi 3 litrelik bankamen sol temir ıdısına tağı 3 litre koyarız. Sonra 4 litre çıkadı. Şartı boyunca 4 litre su alıp gerekir. 2 5 литрлик жана 3 литрлик банканы пайдаланып, шелек пен банканы 4 литр чыгардык. Сол сыякты эсептер берилет. Мисалы, 7 литр суу алуу керек темир ыдыска дегендей бир эсеп берилүү мүмкүн. 5 литрлик жана 3 литрлик банка менен шелекти колдонуп. Ол үчүн эмне істейбиз? Жаңагылай, мисалы, 3 литрдин банкага мен 3 литрлик банкага, мына 3 литрлик банка болсо, мына 5 литрлик ыдыс болсун, шелек болсун. Осы 5 литрлік су толтырып алам да 3 литрлікке құям. Сонда 3 литр 3 литр кетеді 5 литрден. Мына жақта 2 литр қалып тұрсыз ба? Сол қалған 2 литрді темір ыдысқа құям. Темір ыдыс бар мына жерде үлкен бір дәу. Соның ішіне 7 литр су алу керек. Мына қалған 2 литрді құямын. Сосын 7 болу үшін тағы 5 литр толтырып әкелем де тағы құям. Сонда 7 литр шығады. Осындай қадамдарды ойлап табуымыз керек. Бұл логикалық есептерге сәйкес келетін есептер. Шартына қарай орындаймыз. Бірінші, екінші, үшінші қадамдарын толығымен көрсетіп, анықтап, дәлелдеп беріп. Бүгінгі сабақ осымен тәмам оқушылар, сау болыңыздар.